өсіп келе жатқан бағалар және жабық банктер. Бұл билік өзгергеннен бірнеше күн өткен соң ауғандықтардың шындығы. Жақында Ресейде және басқа елдерде тыйым салынған Талибан Астанаға келді. Ол елде 20 жыл бұрын шариғаттың қатаң заңдарына сәйкес билік еткен. Содан кейін ол қолды, бірақ ақш әскерлерінің елден тез арада шығарылатынын жариялаған кезде ол қайтадан бақылауды қалпына келтірді. Қазір әуежайда хаос жүріп жатыр, өйткені мыңдаған адамдар әртүрлі елдердің әскери ұшақтарына түсіп ұшуға тырысады. Көптеген басқа ауғандықтар қалай өмір сүру керектігін және не істеу керектігін түсінбейді. Олар жұмыс орындарын құрып, билік жүйесін құруы керек. Ашраф Ғани елді сатты, енді Талибан кеңселер мен банктерді ашуы керек. Талибан Кабулды басып алды және билік жүйесі қауіпсіздікті өзгертті. Бұл өте жақсы, алайда адамдарда алаңдаушылық бар, бірақ оларды білдіре алмайды. Банктер жабық, сондай-ақ мемлекеттік қызметшілердің жағдайы да түсініксіз. Басып алғанға дейін Ауғанстан экономикасы жақсы жағдайда болмады. Қазір ол халықаралық қолдаудан айырылды. Жергілікті валюта бағамы төмендеді. Сонымен қатар бірнеше күннің ішінде ұн, май және күріш сияқты негізгі тағамдардың бағасы көтерілді. Банктер жабық, сондықтан адамдар өз жинақтарына қол жеткізе алмайды. Ал Western Union кеңселерінің жабылуына байланысты шетелден ақша аударымдары тоқтатылды. Көршілес Пәкістанмен негізгі құрлық шекаралары арқылы қозғалыс қайта жанданды. Алайда бүкіл елдегі жаппай құрғақшылық мыңдаған адамдарды шатырлар мен уақытша баспаналарда тұратын қалаларға қашуға мәжбүр етеді. Аштықтан зардап шеккен адамдар гуманитарлық көмекпен жүк көліктерін тонауда. Бұл Гаити. Жақында елдің оңтүстігінде болған жер сілкінісінен зардап шеккендердің көпшілігі өте қиын жағдайға тап болды. Адамдар шатырларда тамақ пен сусыз тұрады. Халықаралық гуманитарлық көмек елге түседі, бірақ ол көбінесе адамдарға жетпейді. Көптеген адамдар бұдан зардап шегуде. Бұл үлкен Анс департаментіндегі таулардағы стихиялық шатырлық қала. Алайда оны шатырлар деп те атауға болмайды. Адамдар импровизацияланған құралдардан баспана жасауда. Мұнда жол бойында жүзге жоқ фермерлер қоныстанды. Олар үйлер мен егіннен айырылды. Сондай-ақ жаңбыр суын жинайтын арнайы шұңқырлар бар. Онда көпшілігі балалармен бірге. Бұл әйелдің 5 баласы бар. Біз оларды асырау, тамақтандыру және киіндіруіміз тиіс. Олар жылайды, олар аш және шөлдеп жатыр. Бізге дәрі-дәрмек керек. Жер сілкінісінен кейінгі қиын жағдайға 500 000-нан астам бала болды. Лагерлерде жұқпалы аурулар таралуда. Бізде тамағымыз қорғап кетті. Мұнда қалудан басқа амал жоқ. Балалар тамақ пен су сұрап жылауда. Біз мұнда отырамыз, өйткені бізде басқа амал жоқ. Адамдар қиын жағдайға тап болды. Бұл шынымен де ақиқат. Олардың үйлері қирады. Жаңбырда шатырларда тұрады. Бұл апат және қорқынышты жағдай. Өмір сүретін жағдай емес. Жалпы 14 тамыздағы жер сілкінісі салдарынан Гаитиде 2200-ден астам адам қайтыс болды. Тағы 340-тан астамы хабар-ошарсыз кетті. 12 000-нан астам адам дене жарақатын алды. 130 000-ға жуық үй қирады. Құтқару және қалпына келтіру жұмыстары су тасқыны мен қираған жолдарды қиындатады. Сонымен қатар елде саяси хаос орнады. Бұл бала мектеп қабырғасында партада отыру тиеседі. Алайда 15 жастағы Харит Мансур күні бойы тауықтардың басын бүктеп, оларды тұтынушыларға жаңа тауық етін жеткізумен айналысады. Оның шағын дүкені Йемен астанасы Санада орналасқан. 6 жыл бойы бұл ел әскери қақтығыстан шыға алмай келеді. Жыл сайын көбірек балалар жұмысқа қосылады, сондықтан олардың отбасылары қайда және не істеуге болатынын білмейді. Мен бұл жұмысқа баруға мәжбүр болдым, өйткені әкемнің өзі жеткілікті қаражат таба алмайды. Мектепке және басқа да істерге уақытта қаражатқа жетіспейді. Инфляция бұрын соңды болмаған қарқынмен өсуде және өнім бағасы жоғарылап барады. Бұл жас жігіттің де жасы 15-те. Ол темір-бетон конструкцияларында қолданылатын металл құбықтарды кесумен айналысады. Оның отбасы 2 жыл бұрын Хадаиттің туған қаласынан қашып шайқастардан бастарын аман алып қалған. Қазір оның ата-анасы мен 8 ағасы Сана маңында тұрады. Әкесі жұмысқа қауқарсыз, сондықтан ол ағасы екеуі елордаға қаражат табуға кетті. Абды күніне 6-7 доллар табады, жартысынан көбі тамақ пен өмір сүруге жұмсайды, қалғаны үйге жібереді. Қиын жағдай мені жұмыс істеуге мәжбүр етті. Әкем ауырып, енді жұмыс істей алмайды. Менің бір ғана ағам бар, ол бірдеңе жасай алады. Жағдайымыз қиын. Тек жаратушыға сеніп отырмыз.
Йемендегі қақтығыс 2014 жылдың соңында басталды. Ол кезде ел жұмыс істейтін балалар санын азайту үшін ЮНИСЕФ-пен ынтымақтастық орнатқан. Ол миллионға жетті, алайда 6 жылдық соғыстан кейін бұл көрсеткіш 2 есе өсті. Олында ескектері бар суда өскен амазонка балалары енді жаңа арманға қол созуда. Токиода өткен олимпиадада бразилиялық Изакиас Кейрес каноэдан есуден алтын алды. Бұл жасөспірімдерді жаттығуды бастауға шабыттандырды. Ол мені күн сайын жүруге термелейді. Таиланд Трез Унидос Таиланд ауылында тұрады және амазонка ағынында жаттығады. Онымен бірге арнайы бағдарламаға 60-қа жуық басқа жасөспірімдер мен балалар қатысады. Менің арманым олимпиадаға қатысу және медаль жеңіп алу, сонымен қатар мансапты жалғастыру. Бұл оңай емес, бізге ештеңе берілмейді. Жаттықтырушының айтуынша, жергілікті тұрғындар балықты қорқытпау үшін әдетте тегіс және үнсіз жүреді, бірақ есу спортында техника мүлдем басқа. Олар дәстүрлі каноэда дүниеге келді. Бұл оларға тепе-теңдік пен спорттық рухпен көмектеседі. Балалар күніне 4 сағат жаттығады. Барлық жабдықтар оларға тегін беріледі. Изакиас Кэрес алтын медаль жеңіп алғаннан кейін WhatsApp-та маған көбірек балалар хабарласып тіркелгісі келеді. Біздің сескіктеріміз барлығын ашық. Курстарды бірнеше коммерциялық емес ұйымдармен бірлесе отырып, Бразилиялық каноэ есу федерациясы ашқан болатын. Букингем сарайындағы күзетшінің керемет өзгеруін Лондонда тағы да көруге болады. Бұл өткен жылдың наурыз айынан бастап коронавирус пандемиясы басталғаннан бері өткізілмеген еді. Халықтың көптігіне кірмеу үшін күзетшінің дәстүрлі қондырғысы жойылды, ал енді суық ағынның бірінші батальоны гренадер гвардиясымен ауыстырылады. Барлығы әйгілі қызыл форма мен аю терісінің бас киімдерімен киінген. Рәсімді өткізуге Coldstream Guard полк тобы мен Шотланд гвардиясының әскери оркестрі сүйемелдейді. Ұқсас рәсім Виндзор сарайында да өткізіледі. Букингем сарайы Елизавета II патшайымның ресми резиденциясы ретінде қызмет етеді. Алайда патшайым бұл жерде де Виндзор қамалындағы рәсімге де қатыспады. Ол жаздың аяғы мен күздің басында Шотландиядағы Бальморал сарайында уақыт өткізеді. Пандемияға дейін Букингем сарайындағы күзетшінің салтанатты түрде ауысуы сәуірден тамызға дейін күн сайын болатын. Қалған айларда бұл күн ара орындалды. Нигериялық Абдулла Джахуна бұл гиенаны 2 жыл бұрын ұстап алған. Енді үйретілген жыртқыш оған күнделікті өмірде көмектеседі. Бұл кісі қолға үйрету өнерін әкесінен үйренген. Ол сияқты адамдарды бұл жерде гиена адамдары деп атайды. Бұл біздің дәстүріміз бен мәдениетіміздің бір бөлігі. Ол бұрыннан біздің ата-бабаларымыздың кезінде пайда болған. Сондықтан біз бұл мұраны сақтаймыз және балаларымыздың біздің ізімізбен жүруін қалаймыз. Гиенаны үйретушілер көшеде көрермендердің алдында өнер көрсетеді. Бір шоудан $50 дейін қаражат табуға болады, бірақ бұл мәдени дәстүрге жануарлар белсенділері қарсы тұрып, аталмыш дәстүр азайып барады. Бұл жануарлардың бірнешеуін ұстау үшін өлтірді. Бұл белгілі бір аймақтың немесе тіпті бүкіл елдің экожүйесіне қалай зиян келтіретінін елестете аласыз ба? Нигерияның ауылдық жерлерінде жануарларды, оның ішінде жыландарды ұстау әдетке айналған. Алайда адамдар өздерінің дәстүрлері қазіргі жабайы табиғатты қорғаудың қазіргі тұжырымдамасына қайшы келетінін мойындайды. Жақында Термополя деп аталатын жер Италияның ежелгі Помпей қаласында жаңа ескі ескерткішке айналды. Ол Асилина деп аталады. Ол толықтай дерлік сақталған, барлық жиһаздары өз орнында. Бұл барларда негізінен төменгі және орта тап өкілдері тамақтанған. Помпейде барлығы 80-ге жуық Термополя табылды. Бірақ бұл әшекейлер мен суреттер сақталғандықтан олар бірегей болып саналады. Осы мекемеде дайындалған нәрсені бейнелейді. Біз бұл жерде кастрюльдер мен басқа да ыдыстарды көреміз, яғни олар бейнелер секілді жеке өнер туындылары емес, күнделікті өмірдің бір бөлігі болғанын елестете аласыз.
Бұл жерден келушілерді бақша үйі мен Орион үйіне апарады. Бұл екі орын әлі де қалпына келтірілуде. Мұнда сіз шамамен 2000 жыл бұрын жоғалған нәрсені өмірге келетін археологтардың жұмысын өз көзіңізбен көре аласыз. Біз тек қазба жұмыстарының табылған құмыралар мен ескерткіштердің соңғы нәтижесін көрсеткіміз келмейді. Біз қазу қалпына келтіру процесін бәрі сахнаның артында қалай өрмесін көрсеткіміз келеді. Помпей біздің эрамыздың 79 жылы құлдырап кетті. Везувий жанартауы биіктігі 30 шақырымға дейін тас, күл мен түтіннің алып бұлтын шығарды. Жарылыстың жылу энергиясы Хиросимадағы атом бомбасының жарылуы кезінде бөлінген энергиядан әлдеқайда жоғары болған еді. Винтажды автокөліктің шығатын құбырынан жалын шығып жатыр. Аустралияның Рокингем қаласында бұл ешқандай шағым тудырмайды. Жергілікті тұрғындар қуатты моторлар мен классикалық көліктердің құмар жанкүйерлері. Ал жақында олар автокөлікшілер клубын құруға шешім қабылдады. Мұндағы басты кейіпкер 1957 жылы шығарылған Шевроле. Бір кездері ол коммерциялық мақсатта қолданылса, енді ол тек иесінің көз қуанышына айналған. Бұл машинаға көп тер, қан, еңбек және махаббат төгілді. Екі айдың ішінде клубқа жүздеген адам келді. Рокингемде әрқашан өте жақсы көліктер болған. Таңертең кофе ішуге далаға шықсаңыз, таңғажайып болат бамперлері бар көптеген көліктерді көресіз. Бұл ғажап. Бұл қатал Форд Мустангқа Салли есімі берілді, бірақ таң қалдыратыны ештеңе жоқ. Әйел спорттық көліктің рөлінде отырады. Белгілі болғандай, Рокингемде классикалық көліктерді ер адамдар ғана жақсы көрмейді. Бізге қосылатын әйелдер саны артып келеді. Бұл өте жақсы. Клуб мүшелері Рокингем тұрғындары классикалық автокөліктерді қалыпты жағдайда ұстау үшін олардың күш жігерін бағалайды деп үміттенеді. Сондай ақ олар қуатты автокөліктерді тек жылдамдық энтузиастарымен басқарылмайтынын көрсеткісі келеді.